Павлодар облысы, Баянауыл ауданы, Мұхтар Әуезов атындағы жалпы орта білім беру мектебінің 3-ші А сыныбы оқушысы Берікбол Нұртас, жетекшім Сүлейменова Гүлмайдан Төлетаевна. Мұқағали Мақатаев. Апырмай, туған жер-ай, апырмай, туған жер-ай, теңдесер кім? Бұл жерге сен болмасаң келмес едім. Кіндігімді байлаған қазығым бай, сен болмасаң бұл маңды көрмес едім. Жат көзімен қарайды адамдарың, жақын тартар құрбы да таба алмадым. Жас оттаудың есігін ашып қалып, айлам құрып қайыр жаба алмадым. Кел демеді немесе кет демеді, несін білмеймін, маған өкпеледі. Сені сүйген жүректі туған өлкем, сен өсірген біреулер жек көреді. Туған елім, көрмесем сағынамын, кетсем ізім өзіңнен табылады. Жасыра алмай ініңнің отауын, ыстық маған атаның шаңырағы.